Қазақ әдет-ғұрпының тең жартысын қамтитын той-томалақ жыл санап еуропалық үлгіге ұқсап келеді. Қыз жасауы, баннер, кортеж, тойбастар, торт, тіпті тойды жатырататын әнші-бишілер де солай. Бүгінгі көрмеде күнгейлік 30 компания ұсынған өнімдер мен қызмет түрлерінен бұл айқын аңғарылады. Бүгінгі облыстық той көрмеміздің мақсаты барлық қатысып жатқан қатысушылардың, яғни кәсіпкерлердің мынау олардың жұмыстарын, қызметтерін, тойға қызмет етіп жатқан заттарын халыққа жаңаша форматта, жаңаша үлгіде, яғни салт-дәстүрімізді сақтай отыра, соны халыққа таныстыру, насихаттау болып есептеледі. Бүгінгі таңда 30-ға жуық компаниялар қатысып жатыр. Бұл бір сөзбен айтқанда бүгінгі бұл не үшін ұйымдастырып жатырмыз? Былай айтсақ, той ол қазақтың қазынасы. Той болмаса қазақтың 50% салт-дәстүрі ол жоқ деп есептелінеді. Бүгінгі көрмеге жиналған көпшілік арудың назарын аударған ең алдымен әрине қалыңдық көйлегі. 2017 жылғы сән үлгілеріне сай салтанаты жарасқан көйлектер көздің жауын алады. Солардың арасында бүгінде 8 жыл бойы күнгейлік қалыңдықтардың көркін ашып келетін той көйлектер де бар. Бүгін біз үшін айтулы мереке, көрмеге арнап соңғы сән стиліндегі 8 көйлегімізді осына келдік. Жалпы той саласы жоғары жауапкершілікті қажет ететін сала. Сондықтан біз секілді кәсіп иелеріне жол ашатын мұндай шараның бастау алғанына ризамыз. Тойдың болғанынан боладысы қызық дейді атам қазақ. Өмірінің жаңа белесіне кез келген жас жұбайлар жанын салып дайындалатыны рас. Сол тойдың басты кейіпкері қалыңдық үшін мүлтіксіз көрініс бәрінен де маңызды. Сондықтан да той бизнестің басы қасында жүргенде әр қалыңдықтың талабына құба-құп келу үшін тырысып бағатындарын айтады. Салтанат Бердешқызы, Бауыржан Жүсіпбеков, Ербол Махашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.